Assalamu alaikum, hürmetli otandaşlar. Bu Almaty qalasındağı Medeu Audandık Polisiya Baskarmasının bölümşesi. Polisiya Baskarması. Kazır tüngü saat 00:15. Yani 2021 yılın 4-ші маусымының түні 5-ші маусым басталды. Bugün özleriniz biletindey Kıtay'dan konsulluğun altında 117 günden beri Kıtay'dağı öz tosqanlarından eşkanday akbarat ala almay kelgen analarımız Kıtay'dan konsulluğuna bargandan keyin juma künge baylanıstı Almaty'dağı ortalık meşitke naqtılap aytqanda Pushkina Mametova qilisindagi ortalık meşitke barıp juma namazını okudu. Және сол жұма намазын жүргізген имамдардан осы Қытайдағы жазықсыз зардап шегіп жатқан туысқандарының тез арада Қытайдың зұлымынан құтылып Қазақстанға келуіне бір алладан дұға тілеп халық болып дұға жасауын өтінді. Имамдар иә дұға жасаймыз деп айтты, уәде берді. Өкінішке орай намаз біткеннен кейін Duğanın içinden biz eşkanday osı Kıtay'dağı tuzkandarımız duralı jaslağan duğanı esti almadık. Sodan keyin analarımız dini baskarmanın içine kırıp, imamlarmen joluğup ne üçün duğa jasılmağan bilgisi geldi. Bırak ortalık meşitte bugün kandayda bir sporttuk bir jarıstın ötüp jatkanına baylanıstı imamlarmen jolu almadık. İmamın орын басар деп айтсам дұрыс шығар еді наиб имам Мадияр деген имам жігіт аналармен кездесіп қандай өздеріңіздің айтатын сөздеріңіз бар айтыңыздар деп тыңдап кейін кімге дұға жасау керек екенін жаңағы күзет қызметкеріне жазып кетті яғни бұл кісілер өздерінің туған-туысқандарының аты-жөнін сол күзет қызметкеріне жазып кетті Ол имамдар келесі жұмада құдай қаласа жұма намаздан кейін дұға жасайтынын айтты, уәде берді. Содан кейін Халида апамызбен Нұрзат Әлімбай тәте екеуісі кешіңіздер кішкене ашып қояйыншы. Сол екі кісі мешітке кіріп кетті тағы намаз оқып шығуға. Біз ол кісілерді күттік. Намаздан кейін бәріміз бірге менің көлігіме қарай жүрдік. Мен бұл кісілерді күндегідей Алтын Ордаға дейін апарып тастамақшы болдым. Дәл сол көлігіміздің қасына жақындап қалғанда үш патрульдық полицейдің тұрғанын көрдік. Және біз бірден сездік, қандай да бір мәселенің туындайтынын. Мен апаларға енді ескертіп айттым, қазір біздің барлығымызды полицейлер ұстауы мүмкін, енді ішкі жақтан дайындалыңыздар дедім. Айтқанымдай, полицияға жақындаған кезде полицейлер қоршап алып бәрімізді ұстай бастады. Және ең бірінші менің тікелей эфирға түсіріп тұрған телефоныма жармасып, телефонымды өшіріп тастады. Одан кейін мені және осы төрт кісіні, яғни Халида Ақтанқызы апамызды, Нұрзат Емекбайқызы тәтемізді, және Алтынай Арасан, Жамила Макен. Жамила Макен. Осы төрт кісімен қоса мені де полицейлер ұстады. Мен полицейлерге айттым, мен бұл кісілерді тек қана тікелей эфирға түсіріп, осы кісілердің жағдайынан хабар таратып жатырмын. Мені неге ұстайсыздар? Дедім, оған да қараған жоқ. Олар бәрімізді полицейдің көлігіне басты. Әрине, біз көлікке отырғымыз келмеді. Себебі біздің ешбір қылмысымыз жоқ еді. Кейін мен көлікке отырғыза алмағаннан кейін мені басқа көлікке қаратай алып кетіп бара жатқан кезде Халид апам менің артымнан жүгірді. Байболатты ұстамаңдар, Байболатқа тиіспеңдер, оның қандай жазығы бар деп ол кісі жүгіргенде Халид апаны да 4-5 полиция ұстап сол полицияның автокөлігіне күштеп отырғызды. Мені полицияның көлігіне отырғызып болғаннан кейін мені алып кетті бірінші. Халида апа және басқа кісілер сол кісінің қасында қалып қойды. Ары қаратай қандай жағдай болғаны туралы қазір Халид апайдың өзінен сұраймыз. Естуге қарағанда
Халид апаны сол жерде 4 полиция 4 жағынан, екі аяғы екі қолынан ұстап машинаға басқан және бір полиция ешқандай полицияның киімін кимеген азаматтық бұқаралық киімдегі аласа бойлы кішкене қозғарны бар өте актив болып бәрімізге айқайлап жүрген сол жігіт апаның жаңағы жатырынан қаты теуіп жіберіпті. Сол кезде апа есін білмей талып қалған. Талып қалғаннан кейінгі жағдайды апа білмейді. Қасындағы отырған Алтынай Арасан қазір біз сіздерге айтып беретін болады. Ал жаңағы апаны тепкен полиция ол мені де тепкілеп, жаңағы ішімнен тепкілеп, қалған полицейлер аяғымнан, қолымнан, желкемнен қысып жатса, анау кеп мені де ішімнен тепкілеп, отыр дегенде отыр машинаға деп күш көрсетіп, полиция бөліміне алып келді. Полиция бөліміне келгеннен кейін Медеу аудандық полиция бөліміне алып келді. Сол полиция бөлімінің ішіндегі тергеу бөлімінде кәдімгі компьютерде сол бағанағы бізді тепкілеген азаматтық бұқаралық киімдегі жігіт біздің материалдарымызды, құжаттарымызды өз қолымен жазды. Ал келгеннен кейін полицияға барлығымыздың үстімізден іс қозғалды. Маған тағылған айып полицияға бағынбадың, полицияның айтқанына көнбедің деп 667-ші баптың 1-ші бөліміне сәйкес іс қозғапты. Мен айтамын, оған дейінгіз қайда? Мен неге себеппен ұстадыңыздар, не үшін ұстадыңыздар айтыңыздар деп. Бірақ олар оны айтқан жоқ, тек қана мені ұстағаннан кейінгі жағдайды жазып, сол бойынша іс қозғады. Нәтижесінде мені ешқандай қылмысыңыз жоқ екен деп полициядан шығарды. Нұрзатен Ермекбайқызын басқа бөлмеге алып кетті. Алтынай Арасанға 60 мың теңге көлемінде айыппұл салды. Жамила Нәкенқызына оған да 60 мың теңге айыппұл салды. Бұған дейін Жамила Нәкенқызына тағы да бір рет айыппұл салынған, бұл екіншісі. Ал енді Халид апамызды, апа сіздің де ешқандай кінәңіз жоқ, біз сізді ұстамаймыз, тергемейміз, ісіңізді сотқа жібермейміз деп бұл кісінде шығарып салыпты. Біздің түсінбейтініміз, егер де біздің ешқандай қылмысымыз болмаса, онда неге полиция ұстайды, зорлап, зомбылық жасап, бізге тепкілеп, не үшін алып келеді полицияға? Және әбден тергеп болғаннан кейін сіздердің ешқандай қылмыстық немесе әкімшілік заң бұзушылықтарыңыз жоқ екен деп шығарып тастайды. Халид апа, полициядың сіздерді мешіттің алдынан ұстаған кездегі сіздің жаңағы мені полиция ұстап көлігіне басып алып кетпекші болған кезде сіз мен артынан жүгіріп байбалаққа тиіспеңдер деп артынан жүрген кезіңізде сізді келіп полициялар ұстап арғартай сізді де жаңағы екі қолыңыздан екі аяғыңыздан төрт полиция төрт жаққа қаратай тартып машинаның ішінде көтеріп отырғызып біреусі жаңағы сізге қатты теуіп жіберіпті. Сол туралы өз аузыңызбен айтсаңыз. Орталық мешітке бардық. Орталық мешітке барып бұл жерде отырып тұрдық. Өкінішке қарай өкінішке қарай бізге арнап балаларға арнап дұға жасаған жоқ. Қытай жатқан балаларға одан қайттық. Қайттан келдіңізді намаз оқып жатырмызекеумізді намаз оқып жатқанда Қасында алтынай деген қыз балдардың алтынай әмелі қасында
başını bol başını çıktı. Karşı yokuldu dedim yok, lan bu zaman yine korkan dedim. Sonra benim başını çıktı dedim, başını çıktı. Çıkmayın kursa zorluklar yapar, çıkın çıkın dedim. Yine korkan bir zan bulmasa dedim. Zan bulsa gece sana saklı, başını çıktı kafasında. Bay Murat'ın bir yer altı okurak, sonra arasını ben sokuyorum. Bay Murat'ın bir yer maşinistte sokudan alayım, yani dekmetlerim vardı. Görmüyordum ki kırptı, can fotoğrafına maçlara için tespettiler o çocuğuna. Aldırım aldı. Bayrak aldı beni, akşam sonra orası. Sol altı kuşlar sattı, bayrakın koluna sattım, taktı alıp. Bayrak çıkmayın maşanın, çekim ölçüm, nigarla sarsın diye sonra arası. Böyle bağırdılar, böyle biz altında bize kaptak et o yerde. Kaptak et bağırıp, bayrak çok kurdu hani gün. Bir eski aşıklar kurduğum, eski ahmeti var. Dur. Bayırlatın ki kolunu kıyıver, bayırlatın kolunu kayırma. Bayırlatın kolunu kayırma, doğalıkla kolunu acıbına duruyor. Ana rolcakta kalkınca maşının rolunu aydığının canında gelsin aşkına bir felize çekiyor buram. Eğer kolam, eğer çakmıyor buram. Altına inip, altına alına. Otakan cebi alıp, beni bırakın köyden durup, ihtiresi alıp. Yemin kıl almış, koyuver, koyuver, bayırlatı koyuver. Bayırlat kaydasında bakıyordum. İlk sakçı var, ilk ayağını tükler, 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 hepten cümleladı. İlk ayağını, ilk sakçı tükler, yıkandı. Ne oldu? Şimdi namusunu koydu, ortada canlı yerim diyor, bir parası. Bulaştı diye bir şey, bırak. Kendi uçuna tepki yok, o çınlaytan ötürü ekmeği. Sonra ilk parası, ilk ayağını büyük bir kartı, alın durak, gözü kukarak yıkayıp, alırsam böyle çıktı gün. O şey çok tam aldım. Avrum onu canlı yerim diye gördüm. Soca bakımcıların altına ahva ahva geldim, ben bununla kazandım, ben gördüm. Esin'in aynı kaptığını. Burada Esin'in aynı mangayı sıkıldı. Bir yerinde uykuda oturken de Esin'in inatsam ahva gözüm açıp. İskelök yine de İskelök al git kılar sesle gel gözmeydi. Esin'in sana uykuda oturken sonra kalkanlar niye o kalanı kalanı okuyamıyor. Hani bu cebi alıp geldi, alıp geldi, biz niye üstüne alıp geldi, ne yapalım? Ortalık Cuma namazına varıp, İmamdan dua sorardınızlar. Sonra gün ya sizler için dua yazsanız da imam sonda polise kazandı. Sizler de alıp etindir deyip sonda imam şağımdan basında sizler üstlerinizde. Polise gidip dağıttı, gidip dağıttı. Sizler meşgitin Kazak, yaz, ıspırlar, uvalık etken inanlar, üç kadar sorular görüyorum. Sonun için bir sebebi teyme demiş, öykün dedim, bir dua sorup geldim, batakalar yapıp geldim. Bağlarım sebebi çok çıkıp kalan bir bekledim. Akça sorup geldim, kayıt kayıt edip, akça sorup geldim. Sonra top top kürtü kandırdım, beni aittim. Üstüne götürüp alıp aydım. Benim ona bağlarım eğitim olan cilip, eğitim sorular görüyordu. Ne bir kadar koyun sorular görüyordu. Köyüm kaybolur, kayıp sok etti, ballarım kaybolur, göstermeyi. Kaybolur, kayıp sok etti. Açtı, açtı. Kaybolur, kayıp sok etti. Benimle üç balamı izletiyorsam, kim izletiyorsam, çalardı. Biz akça sürer, kegen, biz kayıçıyız böceği, kegen. Devayt, duamdır, mecaz ballarımla, ölkündürümle, sürek tutturup, çıbardım. Çılamadım, ağzından bırakçısım ama 300 tenge akça verdi. 300 tenge almayın, akça sürüp kegemiz yok. Biz dua sürüp kemizsek, anda yerde bir kız tuttuk. Bir neyimki, kestirmek bir ısın tutsak. Doğmama bir ne? Soğan saldı da kalsın gülüp. Amin'den alıp geldi, bir dua verdi. Odan bırak adamla kızı 300 tenge verdik gülüp. Tağız bir dua verdi, tuvar dörtlüğümüzde. Seninle de, bizi çürüp akbaratlara tuttuk sen. Yani sonra var kepti o kişiler. Bizim ki o meşten aldık, kılın sökücüyle, ne akça sürüp, ne sürüp. Cavuz,
Müslüman bağlılık için elimiz cürtülü de Kazakistan'a çekerken bir Molda'nın bir dua sorup mı vardı? Apa sonunda sizlerin Molda'dan dua sorup barınızlar ya? Molda yendi osu Juma namazdan keyin bütün halkın altında canağı dua jasağın kezde sol meşke jılgan halklarımızı amin deyip aytsa son içinde bir oyunun duası kalıp olup kalsa canağı Kıtay'dağı bağırlarımız kese degen net koy, basa net çok. Al endi sol üçün endi meşitin imamı polisiyaga qoңыр шалып, мына кісілер бүлік салуға келіпті, біз жұма намазды оқып, біз дұға жасатып жасақ, мына кісілер бүлік шығару мақсатында келіпті деп жаңа полицияға айтты деп жазсыздар. Сонда сіздерге сіздер үшін дұға жасаймыз деген имам сонда полицияға қоңыр шалып сіздерді қаматуға не үшін мүдделі болып тұр екен? Мен айтам, балам, не тұсап алып келесіңдер? Мен 70-те қалған әжем ананың ғой. Мен сол жерде жылына қат жылымдар жүрдім. Мен тергілерді бір бала болсын үшін баланы білемін мен танимын. Мен жаман келімді тергілерді не деген сұмдықты жыладым жыласам апа мештім имамы зыбандаған екен қайта қайта зыбандаған екен. Сіздерді түсіріп кетіп сіздердің айтқан қылмыстарыңыз жоқ. Қытай қылмысын алып барма деп айтпаймыз. Өздері құсы ол biz onu tos almayız. Ay kato, yine insana dört tepkide takan yok. Eşnesi de takan yok. Yorum var, niye bu sabahda, niye cümle, kuru sohba, kilesinde, niye şu sabahda. Ama siz yetkana, sor, nimkemeye, sor kemeye. Siz korkanla, korku oturan yok dedim. Korku oturan yok. Ben ne için cümlesine, üstünde, üstünde, böyle özüm geldim. İkinci repte, daha cümle, üçüncü repte, daha cümle. Kaban Bey Koçan, Midyevski Polisya. Çıkmaydım olsa ben ketmeyim ben. Devayet edip oturup olurdum. Aldımda bu kalanın adım biz. Kalanın gelince bu cep isteye gidelim. Kalalık polisle departamentinin hizmetleri de sizi aldı da koydu. O sırtın gelince durmadan ben ketmeyi oturup alırdım ki. Bu olmadı yani. Cunuz ağzı kurendi. Kırsak bu otur. Anadolu'da oturalım. Aldımda sizge o ketip kaldı. O bu cede cümüş tebeydi. O buna Meyreu adanlık polisler cümüş tebeydi. O kanalık polisler departamentin cümüş tebeydi. Sizi aldı da koydu aldımda. Kendisi ketmeyi okuğandan giyin. Cerahit deyip sizi alıp kırdım olsun da. Tırı salamayın. Ekkıda onu kaptı. Üçün, üç onu kaptı. Dalar çıkıp otursak olamayın. Tırı salamışlar. Havada oturumuzda da çıktı. Çıktık oturduk. Çok kalanlar adamı ketke bürür. İstemeyi de vaytı. Ay ben sonunda ben ketmeyim. Büyük ile mi etmiyorum. Zıvanda çakasını. Çakırmışsa ben ketmeyim de vaytı. Nimne, az bir zamanı da vaytım. Sütü vaytıyordum, en kaydedi. Ne kiti oturası ne arda zamanı da sütü vaytım. Cırıl cırıl da ben yedi. Altın, kısak da böyle törtleri de mesela oturup kalacak böyle cina şampiyonu yuma vermişler. Kod durma karşısında. Sonunu oturup, oturup, borunlar, kelime kapa. Oturup, oturup da oturup. Ne aytasın, ne aytasın. Жаңа сізді тепкен, жаңағы сіздің ауызға теуіп жіберген жаңағы ұятсыз көргенсіз полиция. Сізден сұрай ма, тағы да не айтасыз деп сізге? Ана Қытай консулының алдына барғанда жігіттер бар, бәресен жігіттер қасында. Мен мына сияқты шешем жоқ ма, анам жоқ па? Мен не қорлайсып, сөйлеп әкеп ана жерін жұрмалаған асып, мені жанып жерімді не итеремесің дедім. Иә, иә. Жанып жерімді итерсе, солақ кел, апа, sizi ben düşünüyorum, sizi ben tanıyorum. Sizin o sözcükü niye çıtırak salgızmağa men mi deydi? Sizi çıtırak salgızmağa men mi? Apalar tespeden bayit buyruk sürgütken men deydi. Bir deydi, bana ben... Sonda ol polisiye apalarga sizge çıtırak bayit bul salma deyip buyruk beredin kim eken sonda? Bana kim kendine? Bana buyruk beredin sözcükü çıkerdi. Sonda... Sen mi buyruk beredin men? Apalar, apalar, çizmenler, çıtırıp sanmandır. Çıtırıp sanmandır, çizmizden bu gün ne bek aldım dedi. Ben ne yapacaktım? Çok apa ol, apala, apaga çizme de bayitip alıp, başkalarına özün yapıp sizde teyip sizde korlaydı. Ben elge aytıp atmışım, ben ötürge aytmamızı, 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 ben ötürge aytmamızı,
Ati yığan joqun tipigen çıkarıyor musun da sizin ağızınıza tiyüp jüberip tipigen çıkarayım mı? Bir ana nemele Xitay kutmağında bir jit var, apalar jürgen. Apa, ben üçin men keçirip turayınçı sizden. Apa, keçiriniz jü sizin aqlınızdarga çıqqan gen men. Onu başqa polisiyle de açatır mı sizin keçirinizde? Ana tepken polisiy emes, başqa bir polisiyle sorap atır mı keçirinizde? Onu uçaqta beni keçirip turar başqası. Sen beni korup bitir, sen beni soğuk bitir dedim ana polisiyle gitti. Sen ben nasıl söyleyeyim, tam böyle çıkmaya gittim. Devletten gelip alıp gidiyordu. Aldın da. Ertem diyor, bana sağ gidiyordu. Sen de anan yok diyor, senin anan bu olmuş. Bu mağazan cahsı değil mi? Bu kadar. İndirdin işe gidiyor, yeniydi. Sen çıkıyor, alacağız abi gidiyor. Apa, sen benim abimle de kurbu kurdasken, siz tenkensin, cahsınız. Sen Kırk burasını aldım bilmeyelim onu karacayız oldu. Kırk burası gelsin, yaz tekersin. Sizin ben anamın orada görelim. Ben tepkedim, tepkedim çok. Endi keçirim, kılık endi keçirim, resmi keçirim durman yok. Keçirmez. Keçiresi var, keçiresi. O de koyayım onu da çıkan geldi. Ana altı aylarının kodu, cevabını yapıyordu. Sonra ekberi sadece kürdü. Anacan çocuğa vardı. Ana işte kızların apa gayda apa diye apa ne istiyor atasınlar kızların ne istiyor atasınlar ana diye karayılıkdan çıkartır cürümdür cürümdür biz de aldığa ne sürüldü alıp çıktı. Yani cağı tergövü bölümünüşünden Yesin'in altına alıp çıktı. O sürdüm bana. Yesin'in altında köp köp halı jınalıp sizi kütüp oturuyordu. Ne keçirdim de men aytkan jok ne keçirdim de apa kaydın keçirdim sorayım de jigit aytkan jok. Sonun bu amansın kaçırmayın. Жана сиз биз сизди күтүп турдук го, эс алдында сиз чыктыңыз, сиз бизди көрүп жылап жибердиңиз. Мен билбей калдым, мен эни кеч калып, караңгы үйгө кетемин калатсам деп ойлодум. Аа. Энди сиз жана чыккандан кийин айттыңыз го, осы халыктын көзүнчө жанагы мен тепкен бала кеп кечирим сурасын деп айттыңыз. Айттым. Аа, бирок энди мынеги азыр ол кезде саат мен сиз айтайын, ол кезде саат мөлчөмү менен 8 чамасы болгон, кеч саат 8. Азыр мынеги түнкү саат 12:30 болду. Мен тепкен ниети болсо Öz aklına olsa, tepkiye niyet olsa, apa ben tepkedim, ya tepkiye geçer. La köpçülük, ben apam tepkiye gördüm, ne çıkan büyüdüm ki. Boğum olmasa çalmaya korkum. Ne diyor ki, iyi durdum, ya karabeti var mı çalmaya oturuyorum. Parmağı kırıyorum. O da ne çıkıyor? Ne diyor ki, bir karayla düz bulmam, karabeti var mı çalmaya oturuyorum. Anısı da herkes seçildi, cipler tırmanı, cipler tırmanı, o da o. Cip olmam olsa, adem olsa, kadar İmanlı adamı tutan olsa, yoruşa çıkıp bana cevap verdim. Mal ne yapıyordu, mal ne yapıyordu, mal ne yapıyordu, üstüne izek olur. Sosyal apa, anasında adamın janağı uyaktı yerden tevip, sonunda korlagan, ol biz şimdi dürüst adam diye oylamayız. Ol kanday polisiye var, biz bilmeyiz. Ben kendim hani özgürlüğe terbiyesiz, terbiyesiz görmedim. Bir bozsa erkeçiysen zarlardan da kan destek olurdu. Mal ne yapıyordu, izek olur. Енді осы эфирді көріп тұрған болса, сол сізді қорлап сізді тепкен, енді полиция деп айтсам аузым бармайды, себебі полицияны ондай деп айтуға біздің аузымыз бармайды. Оны полиция демей, енді есек деп айтқан дұрыс шығар енді, көргенсіз деп айтқан. Өйткені полиция сіз сияқты ананы тепсе, ол полиция деп айтуға енді білмеймін, жарамайды. Бәрін тілі бір Енді сол көргенсіз полиция бағана сізді де мені де тепкіледі, мені де ішіме тепкілеп алып келді. Ол бағана осы жерде мына жерде Айдын деген жігіт болатын тергеу бөліміндегі сол жігіттің орнында отырып бағана компьютерменен біздің барлық құжаттарымызды жазып отырды. Бірақ басқа полицейлер айтады бағана, ой ол бұнда жұмыс істемейді, қалалық департамент полицияның адамы кетіп қалды деп. Жарайды енді полицейлер полицияның жаңағы бір жаңағы жасаған бір заңсыздығын жапқысы келген шығар, қарға қараған көзі шықмайды деді ғой. Бірақ сіз сияқты анамызды қорлап теуіп, сіздің намысыңызға тиіп, және де сізден кешірім сұрамаймын екен бағана. Мен
Менин сезге сұрап, сізге анам бар, сізге сізге құрды құрдасы, ұрысын ұрысын етеді. Мен оны құрдасы, құрдасы маған ұрды дайдыма бар. Апа, сіздің есіңізде болса? Мал. Бағана Сүлейменов Самат деген осы жердің полиция басқармасының орынбасары бастығы бізге айтқан еді. Ол жігітті қазір анықтаймыз, айтамыз, сізден келіп кешірім сұрайды деп. Мінекей ол кезде сағат 8 мөлшері болған, кешкі сағат 8, қазір 12:30 болды, түнгі сағат. Біз әлі осы полиция департаменті күтіп отырмыз. Сол адам сізден келіп кешірім сұрасын деп. Әлі күнге дейін ешкім келген жоқ, кешірім сұраған жоқ. Енді Eğer altınay olmasa sizin ömrünüzde jalpı kalıp dönüp durğan eken de, altınayın arkasında altınay keşke sizden bir ekstra sıra jübenişi. Altınay. Қазір сізден бір екі сұрақ сұрап жүрейін. Енді түнгі сағат 12:30 болды, оңай емес. Мінекей 117 күн бойы Қытайдың консулдың алдында сіздер шапқылап жүрсіздер, әбден шаршадыңыздар. Мінекей полиция кешірім сұрайды деп айтқан, түнгі сағат 12:30 болды, әлі кешірім сұрамады, ешқандай полиция келмеді. Алтынай, сізден сұрап жүрейінші, бағана апаны тепкеннен кейін полиция, апа талып қалыпты, есін жоғалтып қойыпты. Одан кейін не болды, Қартай? Апа талып қалған кезде сіз жаңағы полициялардан көмек сұрадым дедіңіз ғой. Сол кезде полициялар көмектесті ма, қандай да бір әрекет жасады мен апаның денсаулығының қалпына келуіне? Жаңа сіз апа талып қалды, көмектесіңіздер дегенде бір қанау бір ұзын бойлы келген полицияның киімін кимейтін бір тергеуші бар. Осы полицияға бұйрық беріп жүретін кісі. Сол кісі айтты дедіңіз ба, жаңағы талса тала берсін, апарыңдар деп? Ана ұзын бойлы кісі ғой. Үлкен кісі. Халықтардың бәрі жиналып жатыр да, әкетіңдер деді. Есікті сосын кейін бір екі полиция жауып машинаны. Маскаларыңыз киіп тұрыңыздар. Жақсы, Алтынай, рахмет сұхбатыңызға. Құрметті отандастар, осы апамызды және апамызбен бірге ұсталған үш әйел кісі және мен бес адам бүгін полициялар ұстаған. Осы бәрімізді қолдаушы болып келген отандастарымыз, ұлтшыл азаматтар, осы апаларымыздың мұң мұқтажын, осы мындай жағдайына жанкүйер болып, осы кісілерді қолдап, қуаттап, мына анау ар жағы Талдықорғаннан келіп жатқан кісілер бар екен. Мінекей бағана сағат 8 ести сап, мінекей жанды шұрып келіпті. Не болып қалды апамызға? Апамызды кім қорлады? Кім апамыздың намысына тиді? Қандай көргенсіз полиция екен ол деп барлық осында келген кісілер мінекей өздерінің енді жанайқайын айтып келіп отыр екен. Сіздер енді не айтасыздар? Сөйлейтін кісілер бар ма? Бар болса сөйлеңіздер. Жалпы не айтасыздар? Мінекей түнгі сағат 12:30 болды, жаңағы көргенсіз полиция шығып кешірім сұрайды деген, бірақ әлі шыққан жоқ. Сұмдық. Ақ жөнін сұрағанда маған айтпай қойды. Мен қағандай отырып алдым сөзімді. Кетпей, төртінші қатарынан.
мына кісінің ат жөнін алмай мен кетпеймін деп. Амал жоқтықтан олар мен қапшиып отырып алғандықтан берді. Ат жөнін тауып берді. Сол сияқты біздер де табасы осы уақытқа дейін күттік, ат жөнін береді деп. Бірақ енді аманат әкенің өзі айтқандай, қарай қарғаның көзім шықмайды. Міне сағат неше? 12. Түнгі сағат 12:30 болды. Бірге 15 қалды. Иә, бірге 15 қалды, аға. Енді ең аяғы бітті. Бұл кісінің ана жасаған болды да, бір не жасады, қылмыстық іс жасады. Адамға қол көтерді, анаға қол көтерді. Болмаған адам. Бұл істі әрине дегенше қалдыруға болмайды. Арыз жазу керек. Олар айтады, манағы кім еді? Мына Сүлейменов Саматқа хабарласқан ба? Сүлейменов Самат деген азаматқа бана хабарласқанбыз. Арыз жазыңдар дейді сол жерден. Осы кісіге, аға. Арызды не деп жазамыз? Біз адамның атын білмейміз ғой десек, азиаттық түрі бар адам, бір қазақ, сонда бір адам азамат сөйтті, бүйтті деп жазыңдар дейді. Ал оны жасады екенсің. Мұның кепілі қайда? Ертең ондай адамды бізді таппады. Жоқ, негізі ол азамат осы полиция департаментінде жұмыс істейді ғой. Бағана тергеу бөлімінде бізді тергеді. Компьютерлер мен құжаттардың бәрін сол азамат жазды. Енді қалай басшылық ол кісінің кім екенін білмей қалады. Ол кісі деп айтуға дейін татымайды ғой енді осы. Жаңағы ал мына жерде мен үстімде погоны жоқ. Гражданский киіммен адамдар кіріп өтіп шығып отыр. Мен есікті ашып кіргізіп отыр ғой. Иә, иә. Қарамаса неге тоқтатпай, дәл сен кімсің, қайда барасың деп. Әрине. Өткізіп отыр. Демек онда қалай жасады? Міне, қарға қарғаның көзі шықмайды деген осы. Біз әділеттікті талап етеміз. Бұл кісі көз алдымызға мына ат жөнін талап етеміз, бізге берсін. Дәте сотқа арызын жазып, шағым жазып, бұл істі мемлекеттік қадырға болмайды дейміз. Рахмет. Жалпы баршаңызға осы Қытайдың қосылуының алдында 117 күннен бері шығып жүрген аналар атынан рахмет айтам. Түн ұйқыларыңызды төрт бөліп, жаны шыртып, сонау алыстан келіп, осы кісілерге жанкүйер болып, рухани жақтан, материалдық жақтан, қаржылай жақтан көмек беріп жатқан баршаңызға көп-көп рахмет айтамыз. Сіздерге көп-көп рахмет айтамыз. Бізді қолдап келгендеріңізге мың рахмет. Алла разы болсын. Ең аз ойын қолымызда келген ең аз бұлардық енді заңсыз, заңсыз істеп отыр барлығын. Өздері қол көтереді ана. Тағы жасырады асықпарын айтып. Өздерінің заңсыз екен біліп отыр. Атында біледі бұлар. Неге жасырып отыр? Жоқ, негізі бұл бірінші рет емес. Осы аналарымыз 2021 жылдың 8 ақпаннан бастап Қытайдың қосылғанына шығып келеді. Дәл бүгін 117 күн болды. Бірақ 15 наурыздан бастап полицейлер бұл кісілерді Қытайдың қосылғанына жібермей келе жатыр. Жол ортадан тоқтап. Иә, сол 15 наурыздан бастап полицейлер ылғида осы кісілерді Қытайдың консулдық алдына бара алған жерінен күш көрсетіп сүйреп алып келе жатады. Әсіресе Халид апаны бірнеше рет сүйреді. Біз енді осы уақытқа шейін айтқан жоқпыз ғой. Халид апа мысалы үшін қолдарының бәрі, бұл кісінің білектерінің бәрі көгеріп қалған, талай рет құлап қалды, жығылып қалды. Полицейлер сүйреп бара жатқан кезде есінен танып қалды мысалы үшін. Талай сондай жағдай болды, бірақ оның біреуін де айтқан жоқпыз. Мен не үшін ары келеді? Жасын жетіп тастай алған кезде не үшін бір ауыз сөз сұрап бермейді? Чыстырып салмайды, сөйлеп, мұжықлап, қиынап алып келеді осы жерге. Бұның артында сізге ешқандай да сот жоқ, сізге ешқандай да жауапкершілік жоқ деп қойып береді. Моральдық компенсация сұрамыз. Сонда егер сіздің ешқандай бір әкімшілік құқық бұзу жағдайы болмаса, сізде болмаса, басқа қылмыстық іс болмаса, не үшін полиция сізді ұстап алып келеді демекшісіз ғой? Иә, мен солай айтамын. Мен қылмыскер болмасам, мен адамның бір қылмысы болмаса, оны ұстамау керек қой. Ал енді ұстап келді ма, қандай да бір қылмыс бар екен дәлелдеу керек. Бұл жерде мені бір сұрап алу керек қой. Мені қылмыскерлерді ұстап алып келген екен. Жақсы апа, бәрін түсінікті. Енді сенбі күні күн екен, таңертең 10-нан. Сенбі күні дейсіз ба? Иә. Так, көрейік. Бүгін нәтиже шықпады. Медеу аудандық полиция басқарма басшылығының дейді, азаматтарды қабылдау тәртібі дейді. Ертең сенбі дейсіз ба? Иә. Так, ертең сенбі күні сағат 10-нан 13-ке дейін қабылдайды екен. Өтепбаев Дәурен Омарбекұлы дейді. Бастық дейді. Басшылық екен. Ол кісі онда таңертең қабылдайды екен. Болды, онда таңертең басшылыққа келіп не дейік. Енді бұл кісіні барлықтарыңыз танисыздар.
тіркелбеген, тіркелмейтін нағыз атажұрт еріктілер ұйымының басшысы Бекзат Мақсұтханұлы. Бекзат аға, енді осы аналарымыздың жағдайынан кейін енді бәріне көрдіңіздер, бағана естідіңіздер. Бұл жағдайға не айтар едіңіз енді? Ұстады, ұрып, соғып, төпештеп алып келді, артынан сіздердің ешқандай қылмыстарыңыз, ешқандай әкімшілік құқық бұзушылықтарыңыз жоқ екен, кете беріңіздер деп айта салады. Сонда адамдарды солай көшеден барып ұрып, соғып, жаңағы зорлық қылып ұстап алып келіп, ең соңында сіздің ешқандай қылмысыңыз жоқ екен деп жібере салуы, енді біз түсінбейміз. Сіз жалпы не айтасыз енді? Жаңағы анамыздың жаңағы енді теуіп жатыр, айтуға да ауыз бармайды. Қалай деп келді? Жазықсыз сотталған, жазықсыз соғыс лагерлерінде түрмелерде қамалған туыстарымыз, жақындарымыз бұлар бейбіт түрде, ешқандай қоғамның тәртібін бұзбай, ешқандай басқаларға экономикалық шығын әкелмей, біреуге қауіп төндірмей, өз бейбіт түрде өзінің наразылығын білдіріп туыстар сұрап жатыр. Бұл тәртібімізде ешқандай мемлекеттің заңына қайшы келген жоқ. Бүгін де солай. Бүгін де олар бейбіт түрде мешітке барып, мешіттегі имамдардан дұға тілек жасауын сұраған. Вазиттарда рухани көмек сұраған. Ал солдан, сол мистер айнасында ұстаған. Ұстап, оның ішінде төрт адамға штраф салынды, айыппұл. Ал енді ол кісіде Халид апамызға, жасы 70-ге таяған Халид апайымызды, ішіндегі бір полицейлер демеймін, полицейлерге ол лайықсыз, ол хайуан. Кешке келген апамызды сөзінде жанды жерден тепкілеп тұрып алып келген осында. Ал енді бұл жерде не болмаса ол шектен шығады, анадан тумаған хайуан, не болмаса оны жұмсаған адам солай бұйрық берген болуы мүмкін оның басшысы. Қалайда күштеп, ұрып теуіп болса да осында алып келіп бұйрық берген болуы мүмкін. Не болмаса бұйрық бермесе соның өзі жауап берсін жаңағы, ал үлкен кісіні апайымызды ұрған адам сол келіп жауап берсін. Біз оны басқа да ештеңе талап еткеніміз жоқ. Осы алдымызға шығып кешірім сұрасын, сонымен қояйық дегенбіз. Басқа артық талап болған жоқ. Соның өзінде міне біз қанша сағат тұрдық, 6-7 сағат тұрдық, міне ешқандай жауап болған жоқ. Әне міне осы өз түрттің ортасына дейін түткізіп қойды. Сағат бір болды қазір. Яғни ешқандай бұл жерде басшылықтың да ешқандай жауапкершілік арқылы мынау қоластындағы кісілердің шекарасқан заңсыздығына, адамгершіліктен шыққан әрекеттеріне жауап керек деген ұялы қысылу болған жоқ мұнда. Сондықтан жалпы сол ғана қызметкер емес, осы жердегі отырған басшылықтан ол үлкен кем қызметіндегі олқылық кемшілік деп есептеймін. Біздің халқымызда енді біз тәуелсіз мемлекет құрып отырған халықпыз. Біздің өзіміздің заңымыз бар, дұрыс. Бұл апайларымызда, қарындастарымызда мемлекеттің заңына қайшы келіп жатқан жоқ, бәріміз барғанып жатыр. Қытай аға карантинда тіндіде барғанып тұр апайларымыз. Елшіліктің алдынан шыққанда барлығы аралық сақтап тұра береді. Ал енді біздің өзіміздің полицейлер бұлар құқығын таптап жатыр. Яғни бұлар өздерінің конституциялық құқығын, өздерінің сөз сөйлеу құқығын бейбіт түрде шеру, бейбіт түрде шекерту құқығын пайдаланды. Ал бұларға біздің полицейлер артық өзінің қолындағы күшін, өзінің қолындағы билігін әсіресіпті бұлар күш көрсетуді қайтарады. Сондықтан одан кейін ондайдың болмауы талап етіледі. Егер де тағы да осы апайларымызға осы сияқты басқа да өзінің конституциялық құқығын пайдаланған азаматтарымызға егер де осындай заңсыздық болатын болса, орысы күш қолданатын болса, онда біз бұдан кейін бұдан да көп болып шығып, сол азаматтарымызды қорғауымыз керек. Сонда ғана біз ел бола аламыз. Біз басқамызды талап қойып, мен аманмын деп отыра берсек, онда біз жөнсіз ел бола алмаймыз. Біз басқамыз үшін, басқалар үшін ойланғанда ғана, басқалардың қамын ойлағанда ғана, сонда ғана біз бірімізді біріміз қорғағанда ғана ел бола аламыз. Сондықтан бұдан кейін осы отырған барлықтарыңызға алғыс айта отырып, енді егер де кімде кім жазықсыз осындай зорлыққа тап болатын болса, дер кезінде келіп жәрдемді талап етейік. Рахмет. Енді кешіріңіз, тағы бір нәрсе айта салайыншы. Бұдан да сорақы бір масқара жағдай болып тұр. Жаңағы апаларды тергеу барысында жаңағы бір полиция айтыпты. Апалар айтып сұраған ғой, неге бізді ұстадыңдар деп. Сөйтіп айтады деді, бүгін сіздер мешітке барыпсыздар, мешіттен дұға сұрапсыздар, мешіттің имамы бізге хабарласып, бір топында апалар келіп, мазамызды алып жатыр, жаңағы арандатушылық жасап жатыр деп имам звондап бізге қоңырау шалды. Біз сол үшін сұрақ деп айтты дейді. Енді мен өз басым имамның, егер де имам шынымен де солай полицияға қоңырау шалып, мына кісілер дұға сұраймыз деп келіп,
Arab dalsu jasap jatır dep aytkan bolsa, şını men de aytkan bolsa, men en oylayım bul öte bastıra jağday dep oylayım. Buğan endi jalpı sizler köz arastarınız qalay ayta kelseniz. Men sendi meşitin imamı bulay izbatama bul mümkün dep oylayım ben. Adını sutağan adamı endi meşitke barıp ruhani jardım sorağan adamğa onu şartlanıp polisiyaga arızdanbağan şıgar dep oylayım. Eğer de o şını men soraysız degen bolsa, biz ne deymiz endi? Onu qatap istemeymiz. Allah'a tapsıramız onu. Allah'a tapsıramız. Zalimde polisler ötürüp aytkan bolsa, ötürüp bayırıp iş çıkar. Çıkpaydı ötürüp bolmaydı. Ol da cevap verir durdun. Жақсы. Рахмет аға сұхбатыңызға. Осы кісілерді қолдап, қуаттап, осы түннің жарымына дейін келген баршаңызға енді тек қана айтатын бір сөзіміз алғыс. Басқа не айтамыз? Енді осындай жағдай болмасын деп тілейміз. Аналарымыз, балаларымыз ешқашан да қорланбасын деп тілейміз. Енді басқа не айтамыз? Eğer biz özümüzü uyuqtap, orumuzdan bozulmay, jañağı imam emes, eğer jañağı ağamız aytıp atır, imam şınmen sol aytqan bolsa, imam emes jılan. Eki tilde, eki jüzde. Eğer biz şınmen de anamızın jatırından tüyüp, oybaylatıp, döngüretip jatkan orumuzdan turmasak, biz eşkanda yer bulmaymız. Endi bul kişiler şınmen, eğer de bizdin bilip, özünün biliktir, kuzuretin paydalanıp, osı kişilerin turusun Kıtaydan kutlap bergen bolsa, bu kişiler ne kılar? Тай қосылғанда барып не қылады? Мешітке барып не істейді бұл кісі? Айтпаған болғанда өздері бірін бірін айдап салып жатқан ғой. Сондықтан да менің айтарым бүгінгі жаңағы сіздер айтып отқан полицей сымақтың істеген бассыздық емес, бұл арсыздық. Өйткені ол жатырдан туған бәле емес, етеке жетінің өзі жатырдан бақпайды керек болса. Сол боқтышардан шыққан бір бәле. Біз бұны кешіретін болсақ ертең одан шыққан қаншама ұрпақтар тексіз болып біздің бұдан кейін қоғамға да үлкен зиян тигізеді деп ойлаймын. Сол үшін де жігіттер әсіресе халық егер шынымен де текті халық екендерің рас болса бұндай тексіздікке жол бермеңіз керексіз ғой. Жол бермеңіз, мен басқа ішінде айтып беремін. Қазір сұрақ қояйық. Құрметті полицеймен айтып жібересіз бе? Жаңағы анамызды тепкілеген жігіт шығып кешірім сұрайды деп айтқан еді сағат 8 шамасында. Мінекі қазір түнгі сағат 1-ден асып бара жатыр, 5 сағатқа таяу уақыт болды. Сонда біз күтіп отыра береміз ба? Қашан шығады? Шығады ма, шықпайды ма? Бір нақтылап айтып жібересіздер ме? Басшылар айтты ғой бағана, шығады ақпарат не кешірім сұрайды деді ғой. Бағана тағы да бір жігіт болды ғой, сырттан келген бір жігіт, иә? Ол да айтты ғой, қазір шығады деп айтты ғой. Осында естіпті, аналарымыз ішке кіріп, Халида апа ішке кіріп сұрағысы келді, мен өзім танимын ол баланы, көрсетіңдер. Сол кезде Халида апаны ішке кіргізбей, бірнеше амандық қызметкерлер ма білмеймін ғой, енді кім болды, бірнеше солдаттарды осында алып келдіңіздер дағы естіткіштеп жауып алыңыздар, қазір шығады, қазір шығады, қазір шығады деп. Бірақ қашан шығатынын айтқан жоқсыздар. Сонда біз енді тұра береміз ғой, сонда бар адамның бала шағалары бар үйінде күтіп отырған дегендей, ертең оқитын балалар бар, тамақтарын беру керек. Сағат мінекей түстен кейінгі сағат 2-де ұстап алып кеткенсіздер, мінекей 2-2 жарымда. Түнгі сағат мінекей 2-ге аз қалды, 12 сағат бойы осы полицияда отырмыз, балаларымыздың бәрі қараусыз қалды. Сонда отыра береміз ғой сонда енді. Басшылар жауап береді, иә? Сіз жауап бере алмайсыз. Телефон нөмірге иә, қазір звондай бізге болма, түнгі сағат 1 болды ғой енді. Мінекей 1, 2, 3, 4, 5. Жоқ енді ертең күндізге дейін осында күтіп отыра береміз ба сонда? Бағана сонда шығады деген сөз өтірік болды ғой сонда, иә? Бағана шығады шығады деп айтты ғой бізге, енді шықпады ғой. Жоқ, осында бағана сіздермен бірге кірді ғой, тағы бір жігіт кірді, шығады, қазір шығады деп айтты ғой бізге. Білмейсіз, иә? Енді әрине біз енді полицейлердің әйтеуір ауызбен айтқан сөзіне сенуден қалдық шын айтқанда. Бұрын енді ойлайтынбыз, полицияның айтқаны заң, ол заңның адамы ғой деп, не айтса да сенетін едік. Енді бірнеше рет бізге айтқаннан кейін, өтірік айтқаннан кейін енді біз сенуден де қалдық. Құрметті аналар, не істейміз енді, таң атқанша күтіп отырамыз ба, жоқ қайтамыз ба, сіздер енді шешімге келіп айтыңыздар. Содан кейін мына тікелей эфирімізді аяқтайық. Менің ұсынысым жаңағы
сиздин усунусуңуз э мына Өтөбаев Даурен Омарбекулу деген осы баштык киши экен, я сенби саат 10:00 1:00 дейин кабыл эле экен. Сол кисиге кирип кабылдоого жазылып суроо керек дейсиз ғой. Ана кол көтөргөн адамның десе, сокко шаңгы көтөрүп берет эле. Арине, аналарыбыз абдан калжап шашадым, эки түнгү саат 1 оңой эмес. Апа, мында аналарыбыз усун сатып жатыр. Осы Медеу аудандык полиция басқармасының бастығы Өтөбаев Даурен Омарбекұлы деген азамат полиция бастығы ертең сағат 10:00 1:00 дейін қабылдайды екен адамдарды қабылдайды. Сол кезде кіріп қабылдауға кіріп сұрайсыз ба? Жоқ. Қанша күтіп отыра бересіз ба? Ертең келесіз ба? Сіздің жеке ойыңызды білсек. Қайтайық. Аха. Біз бағаттан қорлап тепкілеген тексіз жігіт. Сізді тепкен аз болғандай шығады деп күтіріп неке 5 сағат бойы отырғызып қойды, 5-6 сағат бойы. Ертең сенбі күні сағат 10:00 1:00 дейін қабылдайды екен. Егер я ертең келуге мүмкіншілігіңіз болса, келіңіз, бірақ сіз бағана айттыңыз ғой, кеше бір кісі қайтыс болды, соның жаңағы несіне барамын деп. Онда басқа күнге қалдырасыздар ма? Ертең бүгін сіз бір кісі қайтыс болғанда сол жаққа барады екен. Басқа күндеріңіз нелер қабылдайды? Мына жақта бәрі жазылып тұр екен ғой. Ана кісі тек сейсенбі күні мен сейсенбі күні қабылдайды екен, жұма күні, дүйсенбі күні қабылдайтын кісі де бар екен. Құдыратбаев Елдор жұма күні қабылдайды, ішін салып дүйсенбі қабылдайды. Сұлтанұлдарман бейсенбі қабылдайды. Жақсы, онда осылардың ішінен біреусіне хабарласып мүмкін қабылдаса жұбатырмыз. Ау. Аха. Құрметті отандастар, онда мен тікелей эфирімді аяқтаймын. Неге түнгі сағат 1 болды. Аман сау болыңыздар, көріп отырған баршаңызға рахмет. Бөлісіп, таратып қойыңыздар. Рахмет.